Ал Тобыл өңірінде биыл Нұрлы жол бағдарламасы шеңберінде 430 отбасы баспаналы болады. Бұл шамамен 30 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа беріледі деген сөз. Жалға берілетін көп қабатты 7 тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп жатыр, үшеуі жақында тапсырылады. Қалғаны келесі жылдың еншісінде. Мемлекеттік бағдарлама аясында жалпы Қостанайда 2 шағын аудан бой көтереді. Құрылыс материалдарының дені отандық өнімдер, бір ғана әуежай шағын ауданда 2018 жылға дейін 41 көп қабатты үй салынады. Биылдың өзінде біз осы шағын ауданда 900 орындық мектеп құрылысын бастадық. Одан тыс әрқайсысы 280 балаға есептелген 2 балабақша салынады. Сондай-ақ мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында үлкен спорт кешені ел игілігіне беріледі.